Сәлем достар, қалдарыңыз қалай, мерекелеріңізбен? Жоқ, мен ешқандай әулие Валентин күні туралы айтып тұрған жоқпын. 14 ақпан кітап сыйлау күні екенін білесіз бе? Бұл күннің мақсаты жас ұрпақты кітап оқуға ынталандыру. Ендеше осы мерекенің мен сіздерге тарихымен таныстырып өтейін. 2012 жылы дәл осы 14 ақпан күні блогер және 3 баланың анасы Эмми Бродмурға баласы таянып, анашым, неліктен ешқандай себепсіз кітап сыйлау күні жоқ деп сұрайды. Бұл сұраққа жауап таба алмаған Эмми өзінің парақшасында 14 ақпанды кітап сыйлау күні деп белгілеп, оны насихаттай бастайды. Содан бастап әлемнің түкпір-түкпірінен адамдар бір-біріне кітап сыйлайтын қатары көбейе бастайды. Бүгінгі күні ол халықаралық деңгейге жетіп отыр. Мен де бүгін өзіме және өзімнің балаларыма осындай кітаптарды сыйлаймын. Ал сіз бұл мерекені білетін бе едіңіз? Және балаңызға қандай кітап сыйладыңыз? Комментарийға бөлісіп кетіңіз.